Мен іш балама түсіпті. Үлкен ұлым енді жарамайды, ол 20-ға толып кетті. Жақсы ғой, оны тілейміз. Қуанып қалдық. Құны өлмесе екен. Бұлай ойласаң енді аз қой енді балаларға. Бере берсін енді, мұнай бәрі шығып жатыр ғой біздің өзіміздің Қазақстаннан. Алтынымыз бәрі бар, тәубе. Жылына бір рет деген енді миға қонымсыз нәрсе ғой енді. Қаншама ақша далаға кетіп жатыр. Оның қасына балаға деген бір 45 мың теңге деген. Бір айфон алғанға хотя бы жететін шығар. Ата-анаға көмек қой. Енді балалардың болашағы ғой. Болашағына өте дұрыс, өзім көп балалы анамын. Ұлттық қордан балалардың есепшотына аударылған 100 долларға қатысты ел пікірі әралуан. 7 миллион балаға қанша қаражат бөлінеді? Шоттағы ақшаны қалай алуға болады? Қандай мақсатқа қолдану керек? Көптің көкейіндегі осы және өзге де сауалдарды саралап көрмекпіз. Армысыздар, эфирде Эконом Тайм. Соңғы 30 жылда саяси ортада қазба байлықтан түскен табыстың қызығын халықта көру керек деген ұсыныс ара тұра айтылып жүрген еді. Алайда 2022 жылы ғана қолға алынды. Президент жолдауында ұлттық қор балаларға жобасын ұсынып, қор табысының тең жартысы балаларға тиесілі екенін айтты. Арада 2 жылдай уақыт өткенде арнайы бағдарлама жүзеге аса бастады. Негізгі операторлары Ұлттық банк пен Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры. Олардың есебінше елімізде 2006 жылдан бері дүниеге келген 7 миллионға жуық бала бар. Алғашқы төлем әр қайсына 100 доллардан жіберілген. Бастапқыда 18 жасқа дейінгі әр баланың жеке есепшотына 150-160 ақш доллары мөлшерінде түсет деп бағамдадық. Ол кезде еліміздегі кәмелеттік жасқа толмаған балалардың саны 6 миллион 400 мың болатын. Бүгінде бала саны 6 миллион 917 мыңға жетті. Ұлттық қордан бөлінген қаражаттың сомасы 695 миллион доллар. Осы соманы 6 миллион 919 мың 131 балаға бөлгенде 100 доллар 52 центтен аударылды. Қазақстан Республикасы қаржы вице-министрі Дәурен Темірбеков. Вице-министрдің сөзінше, бұл ұлттық қордан балаларға 695 миллион доллар бөлінген. Бұл қаражат 2022 жылдың бірінші қарашасындағы санақпен 6 миллион 400 мың балаға есептелген. Ал қазір олардың саны 6 миллион 917 мың. Қысқасы, министрлік өкілдері қаржының бастапқы жоспардан кем түсуін демографиялық көрсеткішпен байланыстырды. Ал сенат төрағасы 100 доллар кесікті ақша емес, оның көлемі ұлттық қордың табысына байланысты өзгеріп отыратынын ескертті. Сегодня, возможно, эта сумма не совсем большая. Сегодня. Мүмкін қазір бұл сома көп емес шығар, бірақ болашақта ұлттық қорды 100 миллиард долларға дейін өсіру міндеті қойылып отыр. Мүмкін бұл да шеге емес шығар. Бұл енді биліктің жұмысына байланысты. Ұлттық қордың қаражаты қалай үнемделеді? Оған байланысты болады. Қордағы қаражатты еселеп көбейтуге тапсырма берілген. Ұлттық қордың көлемі ұлғайса, оның табысы да соншалықты өсетіні түсінікті. Дәл солай біздің балаларымыздың есепшоттарына түсетін қаражат көлемі де соған сай өсе бермек. Қазіргі түскен ақша осылай қалады деген сөз емес. Ұлттық қор көлемі ұлғайған сайын, балаларымыздың есепшотына түсетін қаржы да тоқтамай өсе береді. Бұл тараптағы нақты тапсырмалар берілді. Билік пен мемлекеттік органдар тарапынан тиісті жұмыстар жүргізілуде. Енді жыл сайын ұлттық қор түсімінің бір бөлігі балаларға беріліп отырады. Экономистер инвестициялық табыстың 50% деген аса қомақты қаражат емес екенін айтады. Ал сала мамандарының есебінше, биыл дүниеге келген балалар 18 жылда шамамен 3,5 мың доллар жинайды. Қазір ешкім инвестиция кірісіне нақты кепілдік бере алмайды. 18 жасқа толғаннан соң балалар қанша ақша алатыны белгісіз. 3,5 мың доллар жиналу мүмкін деп болжады. Бұл азғантай ғана соманың білім беру ақысы мен тұрғын үй төлеміне айтарлықтай әсер етуі екіталай. Алайда бұл бастаманың басты артықшылығы бар. Енді азаматтар ұлттық қордан ашықтықты талап ете бастайды. Әлі күнге дейін ұлттық қордың жеке сайты мен инвестиция қызметі бойынша егжей-тегжейлі есебі жоқ. Экономист Шолпан Айтенова. Шолпан Айтенова ханым бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында 3,5 мың доллар оқу мен үй үшін өте аз екенін айтады. Біріккен араб әмірліктерінде бала 18 жасқа толғанша 100 мың доллар жиналады екен. Сингапурде сәби дүниеге келген сәттен ақ есепшоты ашылып 2000 ақш доллары беріледі. Кувейтте де жаңа туған сәбиге 1 жасқа толмай тұрып 3000 ақш долларын аударса, одан әрі есепшоттағы ақша жыл сайын өсе береді екен. Экономистер айтқандай, енді халық ұлттық қордың жай күйін, ондағы ақшаны, оның қайда жұмсалып жатқанын назарда ұстайды. Қазір біз Skype желісі арқылы экономист, қаржылық сарапшы Сапарбай Жұбаев мырзамен сұхбаттаспақпыз. Сапарбай аға, сәлеметсіз бе? Саламатсыздар. Мынау көптің көкейіндегі сауалдан бастасам,
Дәл қазір мынау ұлттық қор деген, оның инвестициялық түсімі деген халық үшін өте қызық тақырып болып тұр. Осы инвестициялық түсім дегеніміз не, ол қайдан түседі, осыдан бастасақ аға? Біздің ұлттық қордың валютасы, ақшасы бұл долларда. Шетелдік валютада. Себебі шетелдік валюта біздің теңгеге қарағанда сәл сатып алу қабілеті жоғары, тұрақты. Сондықтан оны біз негізінен мынау дамыған мемлекеттердің суверендік облигацияларына сап қойғанбыз. Олар сенімді қағаздар, сенімді бағалы қағаз. Бір 50-60%-ын, бір 20-25%-ын акцияларға салғанбыз. 20-25%-ын бір өнеркәсіп салаларының бағалы қағаздарына салғанбыз. Депозитке бір 600 мың менше жаңағы долларда. Олардың табыстылығы өте төмен. Міне бізде мәселен акциялардан біреулер айтады 15% жаңағы банкке депозит салсаңыз 15% пайда табасыз ғой. Ал шетелдің банкіне салсаңыз, облигацияларына салсаңыз бар болған 3-4% ғана табыс табасыз. Сондықтан 60 миллиардтық ұлттық қордан 3%-дан десек көп болса жаңағы бір 2000 доллар ғана пайда түседі. Соның жартысы 1000 долларға жақын биыл балдарға бөліп бердік. Меніңше 700 мың долларын бөліп бердік. Миллион долларын, 700 миллион долларын бөліп бердік. Ол өте аз әрбетте. 7 миллион балаға бар болғаны 100 доллардан тиді. Енді үміт етеміз, ұлттық қор биыл 4 миллиард долларға көбейді. 56-60 болды. Осы кейінгі 5-6 жылда соны 100 миллиардқа жеткізу президенттің бұйрығы бар. Егер де 100 миллиардқа жеткізсек, оның табысы да бір 4-5 миллиард болатын болса, балдарға 200 доллардан, 250 доллардан жылына салуымыз мүмкін. Мәселе осы да. Жалпы мынау ұлттық қорды басқаруға қатысты басқару жүйесі көңіліңізден шыға ма? Енді мен жаңа айттым ғой, ұлттық қордың ақшасы бұл халықтың ақшасы болғаннан кейін оны тек қана сенімді бағалы қағаздарға саламыз. Оны біздің ұлттық банк өте дұрыс пайдаланады. Енді бізде үлкен инвестициялық компаниялар бар. Олардың диверсификация дейді, 10-15 түрлі бағалы қағаз сатып алады. Жаңағы дамыған мемлекеттердің облигацияларын, кейін үлкен компаниялардың акцияларын сатып алады. Бірақ үлкен компаниялардың акциялары, мәселен, жаңағы Microsoft, жаңағы Zuckerberg деген солардың алатын болса, олар бір жылда жақсы табыс беруі мүмкін де, а пандемия кезінде төменге түсіп кетті. Сөйтіп естеріңізде болса, біздің ұлттық қордың 20-21 жылдарда табыстылығы төменге түскен. А ол жылдары ол табысы жоқ болғаннан кейін жаңағы балдарға инвестициялық табыс төленбей қалуы мүмкін. Осы мәселе өте бір күрделі болды да, біздің билік сол 18 жылдың ішіндегі орта табыстылықпен төлеуді шешім қабылдады. Мәселен, өткен жылғы емес, өткен жылы әжептеуір 23 жылы біз жақсы табыс таптық. Мүмкін балдарға 150 доллардан түсуі мүмкін еді. Бірақ оның табыстылығын жаңағы 18 жылға бөлгенде кейбір жылдарда ол минусқа кетіп қалған, соны орнын басты да бізге жаңағы бар болғаны 700 миллион долларды ғана бөле алды. Мәселе осы да. Сондықтан оған бір мынандай нәрсе бар. Сенімді, бірақ аз. Ал енді әрекендай тәуекелге барсаң мүмкін көп болуы мүмкін. Соны қазір енді біздің ұлттық банк ойланып жатыр. Мүмкін бір 30-40%-дық акцияларын жаңа акцияларға салды дедім ғой. Солар тәуекелді дивиденді көбірек акцияларға салуы мүмкін. Сонда көбірек болады. Жақсы, жалпы ұлттық қордың ашықтығына қатысты көп сын айтылады. Енді оны маман еместер ғана айтады. Мынау қарапайым халыққа әлген Норвегияның кісі сияқты күнде көрініп тұрсын дейді. Бізде ондай мүмкіндік жоқ. Біріншіден оны санай алмаймыз. Бізде әр үш айда ұлттық қордың, ұлттық банктың статистика деген сайты бар. Сонда ұлттық қордың қанша ақшаны біз жаңағы бюджетке трансферт жасадық, қанша табыс түсті, қаншасын біз жаңағы атаулы жобаларға істеттік, бәрі есеп шоты бар. Кейін ол акционерлік қоғам болғаннан кейін жылына бір рет президент үлкен есеп шот есеп қабылдайды да, соны бекітеді. Сонда ол бір 20-25 парақтық есеп болады. Соны оқығысы келген адам, мәселе міне 22 жылғы ең соңғы есеп бар, тиын-тиынына дейін бәрі жазылған. Ол енді білмейміз анау деген сөз, енді ол бір мамандарға барып, жаңағы банкке, ұлттық банктің филиалына барып, осыны маған көрсетіңдерші десе көрсетеді. Көп қаржыгерлер де, мына университеттердегі қаржы сабағынан беретіндер де бұны жақсы біледі.
Biz mesela ben studentlerime Kazak Teknoloji Biznes Üniversitesi'nde sabah vereyim. Benim studentlerimde sol ұлттық банкта қанша ақша бар, қалай қозғалып жатыр, бәрін біледі. Соңғы сауал, мынау ұлттық қор. Соңғы сауал, ұлттық қор балаларға жобасына қатысты тиімді, тиімсіз тұстары. Тиімсіз тұстары? Мен тиімсіз тұстарын көріп атқан жоқпын. Қайтаға біз билікке не дейді енді, алғыс айтамыз ба, алғыс айтпасақ та енді өзіміздің ақша ғой, халықтың ақшасы. Соны өздеріне жаңағы жемқорлыққа істете берместен бізге бергеніне рахмет деуіміз керек. Олар оны бюджетке тастайды, трансфертке осы күнге дейін не істеуші еді? Бюджетке 5-6 триллион, яғни ол бір 10-12 миллиардын әр жылы алушы еді де, өңшең көбінесе сол олигархтардың қалтасына кетуші еді. Енді сол олигархтар азғантай бөлігін бір жаңа инвестициялық табыстан 50%-ын халыққа бөлуге шешім қабылдады билік. Соған не дейді, түзу, егер де біз сол анау трансфертті азайтсақ, кейін осы олигархтардың барлығы мынау еркін сайлаудан шығып депутаттарымыздың барлығы халықтан сайланған болған жағдайда ғана бұл жүйе өзгеруі мүмкін. Оған дейін өзгеруі қиын. Жақсы, Сапарбай мырза, уақыт бөліп сауалдарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет сізге. Саламат болыңдар. Сау болыңыз. Балалар жинағы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында сақталады. Ондағы қаражат 18 жасқа толғаннан кейін ғана беріледі. Алайда ақша ешкімнің қолына ұстатылмайды, тек баспана мен білім алуға аударылады. Еліміздегі немесе шетелдегі жоғарғы оқу орындарына оқу ақысын төлеуге, немесе мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесіне аударуға болады. Ал баспанаға берілетін қаржы тек ел аумағында ғана жұмсалуы тиіс екен. Сондай-ақ банкке бастапқы жарна ретінде құйып, ипотекалық қарыздарды жабуға мүмкіндік бар. Кәмелет жасқа толғандар шоттағы ақшаны 10 жыл ішінде пайдалануға құқылы. Ал осы уақыт ішінде ақша жұмсалмаса, зейнетақы шотына аударылады. Балалардың заңды өкілдеріне баланың жеке сәйкестендіру нөмірі мен құжаттарының бар жоғын және дұрыстығын тағы бір рет тексеруді ұсынамыз. Егер баланың жеке басын куәландыратын құжаты жеке сәйкестендіру нөмірі жоқ болса, тұрғылықты жер бойынша халыққа қызмет атқару орталығына жүгіну қажет. Азаматтығы жоқ, анықталмаған немесе көрсетілмеген болса, тұрғылықты жер бойынша көші-қон қызметіне жүгіну қажет. Мемлекеттік деректер базасына тиісті түзетулер енгізілгеннен кейін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры балаларды бағдарламаға қатысушылар тізіміне енгізеді. Зейнетақы қорындағылар тізімге енбей қалғандар да шетелдің азаматтығын алғандарға жіберілген қаржы да реттелетінін мәлімдеді. Ал сарапшылар қазба байлықтан түсіп жатқан ұлттық қордағы табыста бүгінгі ұрпақтың ғана емес, ертеңгі буынның да несібесі барын айтады. Сондықтан қордағы ақшаны ысырап етпей еселей түсу міндеті тұр. Бүгінге осы, келесі эфирде жүздескенше.